Шымкент гарнизонның әскери сотында арыстағы жарылысқа қатысты сот процесі басталды. Күдіктілер қатарында 16 адам бар, олардың бәрі әскерилер. Ал жәбірленуші ретінде 1500 адам өтуде. Іс 450 томнан тұрады. Еске сала кетейін, былтыр маусымның 24-інде Түркістан облысының Арыс қаласында қару-жарақ сақталған қойма жарылған. Аймақта төтенше жағдай жарияланып, 45 мың адам қауіпсіз жерге көшірілген. Өкінішке орай 3 адам көз жұмды. Үйлері қирағандарға жаңадан баспана беріліп, әскерилер көшелерді бірнеше айлап тазалаған.